Smiles 4-ші кітап, People's Book және 86-шы беттегі жаттығуларды түсіндіретін боламын. Бірінші, біз 10-шы жаттығудың текстін оқып шығуымыз керек. Бұл жерде бізде закуска, әртүрлі елдердің закускалары туралы айтылған. Например, ең біріншісі Шубаз, Казахстан деп тұр. A bowl of Shubat of camel's milk makes a great snack. It tastes great and it's good for your health. Shubat can cure a lot of health problems. Drink it all up. Бұл жерде бізде Шубат айтады. Бір кесе Шубат және түйенің сүтінен көптеген керемет закускаларды жасауға болады. Оның дәмі де керемет, және сенің денсаулығыңа да жақсы. Шубат денсаулық проблемаларының көптеген түрлеріне төтеп бере алады. Drink it all up дегеніміз соңына дейін іш деген сөз. Келесі, peanuts and ketchup chocolate Australia. Do you like ketchup on your chips? How about in a chocolate bar? He said yes or no. Сен чипсиді кетчуппен жегенді жақсы көресің ба? Шоколад жасайтын барларға барлар туралы не ойлайсың? Яма жоқ ба дейді. Бұл яғни кетчуппен бірге жасалатын шоколад туралы. Бұның қаласы Австралия. Австрия деген сөз. Келесі, lemon and paper tax. Пакистан. Feeling thirsty? How about a nice lemon drink with paper? Will it make you feel cool or hot? Лимон және бұрыш, бұрыштан жасалған сусын сені шүлдете ме? Әлде шүлдете ме? Және жақсы лимон қосылған және бұрыш қосылған сусыңа қалай қарайсың, және ол сені жақсы сезірте ме, әлде сені ыстықтата ма дейді. Келесі, octopus flavored crepes South Korea. Так, бұл жерде a bag of octopus flavored crepes, a great way to get the taste of yummy octopus and you don't have to chew on the legs. Бұл жерде 8 аяқ формасындағы ароматты чипсылар өте керемет, тәтті және дәмді 8 аяқтар болып табылады, және сен олардың аяқтарын шайнамайын қойсаң болады. Бұл бізде South Korea. Кореяның тамағы. Келесі, fish and chips and gelato Australia. Take two popular dishes, fish and chips and ice cream and put them together, yummy or not. Балық және чипсы, gelato Australia. Екі танымал тамақтар, балық және чипсы, және мороженое, балмұздақты барлығын бірге қос, дәмді ме, әлде жоқ па дейді. Келесі, Jelly Belly Tabasco Beans USA. Here are some interesting sweets, jelly beans with a flavor of hot Tabasco sauce. Ouch! Бұл жердегі тамақ бізде мармелад бен минс дегеніміз бабы. Мармелад және бабыдан жасалған ақшын тамағы. Бұл жерде бізде өте қызық тәттілер бар. Мармеладдан жасалған бабы және оның ароматы ыстық табако. Табаско, ыстық табаско соусымен. Так, осымен бітті біздің текст. Енді ары қарай текст бойынша. Текст бойынша бізде үш тақырып бар жоғары жағында. Осының біреуін таңдауымыз керек. Біріншісі, unusual snacks.
healthy snacks, sweet snacks. Мен таңдадым біріншісін, өйткені бұл жерде ерекше закускалар деп тұр. Екіншісінде healthy дегеніміз здоровая пища деген сөз, бірақ оған жатпайды. Бұл жердегі, мысалы, шоколад бар, оның барлығы healthy-ға жатпайды. Келесі sweet snacks дегеніміз тәтті. Тәтті закускалар деген сөз. Бұл жерде тек қана тәтті емес, дәмді де закускалар айтылды. Мысалы, шұбат, ол тәттіге жатпайды. Сол үшін ерекше закускалар дегенді таңдасаңыздар болады. Келесі. Дәл осы текст бойынша бізде 11-ші жаттығуда жаңа оқыған закускаларымыздың қай елден шыққан соны жазып шығымыз керек. Біріншісі chocolate with ketchup and the peanuts in Австрия. Үшіншісі octopus flavored crisps in South Korea. Төртіншісі fish and chips flavored ice cream in Australia. Five, a lemon drink with pepper in Pakistan. Алтыншысы hot and spicy sweets in USA. Осылай қызылмен жазылғандары дұрыс варианттары. Келесі 12-сінде сіздер ерекше бір закуска туралы жазуларыңыз керек. Мен сіздерге мына жақта marshmallow туралы бір кішігірім текст жазып қойдым. Marshmallow is a plant that gets processed, cooked with sugar, eggs, white, then whipped until it forms into a foam. This candy confected originated from Egypt. The name marshmallow treat is obviously given because the result of processed marshmallow is indeed a great treat for everyone. Бұл жерде бізде marshmallow туралы жазылған, сіздер басқа да бір тамақты, закусканы алып, осылай жазсаңыздар болады, мысалға қарап. Келесі біз ары қарай жалғастыра береміз. Бұл жерде бізде келесі тапсырмада жоғарыда тұрған сөздерді текстің мағынасына қарай қойып шығуымыз керек. Мысалы, біріншісі I like Tabasco sauce because I like hot and spicy food. Екіншісі ыстық және spicy дегеніміз бұрыш сияқты тамаққа қосатын нелерді айтады. Үшіншісі don't eat so quickly, you must chew you food properly. Chew дегеніміз шайнау деген сөз. Төртіншісі how would you like your steak, rare, medium or well done? Rare дегеніміз чика деген сөз. Fish and chips is my favorite dish. Dish дегеніміз тамақ және соғыс. What's for dessert? Cake. Dessert дегеніміз десерт деген сөз. Келесі алтыншы тапсырмада бізде әртүрлі тамақтар берілген. Мысалы, сіздер айту керексіздер бұл жерде қайсын жақсы көресің, қайсын жақсы көрмейсің деген сұрақ түрінде жерде. Which do you like? Мен жақсы көремін деген біз айтамыз I like a pocket of pins. I like a pot of yogurt деп айтамын. Ал мен жақсы көрмеймін деген I don't like a jar of honey. I don't like a bottle of cola деген сияқты біз айтсақ болады. Және де осы тапсырмада бізде мысалы бір пакет пинс және бір бутылка кола деген сияқты бутылка, пакет, корзина деген сияқты сөздер қалай болады соны бізде көрсетіп қойған. Енді осының жақсылап бірінші тапсырманы, 14-ші тапсырманы оқып алыңыздар. Одан кейін барып 15-ші тапсырмада сіздер оп-оңай тез-тез жасай аласыздар. Мысалы, of bread деп тұр, a bar or loaf. Бредқа барамыз, бред дегеніміз нан, бір тал нан дегеніміз a loaf of bread болады, loaf. Келесі үшінсі a bottle of cola. Бір бутылка кола, төртіншісі a pot of yogurt. Бір стакан йогурт, яғни пластмассада тұратын йогуртты pot деп атаймыз. Бесіншісі a carton of milk. Мынандай магазинский
сүтті осында ыдыста тұратынды біз картон деп атаймыз. Алтыншысы a bar of chocolate. Міне, шоколадымыздың жерде тұр. Жетіншісі a pocket of beans. Пакетте тұратын beans-ті біз pocket деп атаймыз. Сегізіншісі a bottle of olive oil. Оливковое масло бізде бутылкада тұрады, сол үшін bottle-ды таңдаймыз. Келесі 16-ші тапсырмада бізде сәуле және ұлан деген екі оқушының жейтін тамақтары берілген. Осы екеуінің тамақтарының қайсы healthy food, қайсынікі junk food. Осыны біз шешуіміз керек. Healthy food дегеніміз здоровая пища, а junk food дегеніміз нездоровая пища. Әрине бізде healthy food сәуленікі, junk food ұландікі. Тамақтарына қарап белгілей берсеңіздер болады. Келесі тапсырмада бізде some, any деген үш түрлі не тұр, сөйлем тұр. Біз some, any деген сөздерді қай кезде қолданамыз? Some дегеніміз біз бірнеше деген мағына білдіреді. Some дегенді пайдаланамыз, егер біздің зат есіміз саналмайтын болса. Мысалы, көбінесе бізде сусындар саналмайды, ал any дегенді пайдаланамыз болымсыз сөйлемде. Мысалы, бұл жерде ешқандай кола жоқ. Ешқандай дегенсіз any, ешқандай кола жоқ. Және де сұраулы сөйлемде де біз any-ді пайдаланамыз. Are they any apples? Бұл жерде қандай да бір алма бар ма? Сұраулы сөйлемде уже қандай да бір деген мағынаға көшіп кетеді. Келесі 18-ші тапсырмада осы жоғарыдағы ережеге қарай жасасаңыздар болады. Мысалы, сам дегеніміз, мен айттым, бұл саналмайтын затты есімдердің алдына қойылады. Суретте бізде саналмайтын мынау бізде milk деп ойлаймын, мен бұл сүт деп ойлаймын, бірақ йогуртқа да ұқсап тұр. Сіздер екеуін біреуін жасасаңыздар болады, қайсысын ұқсап тұрсыздар. Milk, сосын бізде бал тұр, балда саналмайды, honey, milk, и және біреу саналмайды, чипсы саналмайды, crisps. Келесі, N, E, E деген екі артикл бойынша бөліп жазамыз қалған заттарды. N деген артикл, егер біздің зат есіміздің бастапқа бірінші әріпі дауыссыздан басталса, N деген артиклды қоямыз. N, apple, N, onion, N, orange. Э дегенді біз дауыссыз дыбыстан басталатын зат есімнің алдына қоямыз. Э банана, э потейто, э карот. Түсінікті болды деп ойлаймын, және келесі тапсырма бізде жаңағы ережеге байланысты қай кезде сам, қай кезде эни деген сөздерді біз пайдаланамыз. Екіншісі сұраулы сөйлем болып тұр, сол үшін біз эниді пайдаланамыз сразу. Is there any pizza? Үшіншісі тоже бізде сұраулы сөйлем, бірден any-ді таңдаймыз. Are there any eggs? Төртіншісінде бізде isn't дегеніміз болымсыз сөйлем деген сөз. Сол үшін біз болымсыз сөйлемдерде any-ді пайдаланамыз. There isn't any orange juice. Бесіншісі they aren't any peas. Бұл жерде де болымсыз сөйлем aren't. Алтыншысы, there is some pasta. Паста дегеніміз бізде саналмайды, сол үшін some дегенді біз пайдаланамыз. Келесі, 20-ші тапсырмада, what is there in your lunch box? Choose four food items, tell the class. Сенің lunch box-ыңда қандай тамақтар, қандай заттар бар дейді, соны класыңа айт. Бұл жерде сіздер өздеріңіздің түскі ас, қорапшаларыңызда қандай тамақ бар, соны ғана белгілейсіздер. Мен белгілеп қойдым burger. Now, сөйлемдегі заттарды белгілеп қойдым. There is a burger, a carrot, some crackers and some pizza in my lunch box. Міне бізде burger, some crackers, carrots және some pizza. Так, осымен бізде бүгінгі сабағымыз бітті. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазсаңыздар болады.